сәлеметсіздер ме студенттер және білім алушылар бүгінгі тәжірибелік сабағымыздың тақырыбы Nebulizer құрылғысын қолдану тәсілдерін үйрену біз дәл қазір 3 жасар балаға Nebulizer аппаратымен жұмыс істеу реттілігін көрсетеміз ол үшін Nebulizer аппаратын аламыз бірінші Nebulizer аппаратының ток көзіне қосылуын қадағалаймыз ток көзіне қосып алғаннан соң Nebulizer-ге жалғап одан соң дәрілік затты құямыз яғни ол дәрілік затты құю үшін бізге негізгі көрсеткіштерді білуіміз керекпіз Nebulizer аппаратын қай кезде қолданады біріншіден тыныс жолдарының ауруларында бронх демікпесінде және обструкциямен жүретін бронхит кезінде қолданамыз негізгі дәрілік препараттар винтален пульмикорт және беридуалды қолдансақ болады баланың жасына қарай 5 жасқа дейінгі балада 0,5 миллилитр дәрілік затты қолданамыз және 2,5 миллилитр физиологиялық ерітінді 0,9% физиологиялық ерітіндіні қолданамыз енді дәрілік затымызды құйып алайық 0,5 миллилитр аламыз. Енді 2,5 миллилитр 0,9% натрий хлорид ерітіндісін 0,2 миллилитр аламыз. Дәрілік затымыз дайын. Енді бұны Nebulizer-ге қосамыз. Nebulizer-ге қосып, балаға қажетті жасына сай маскасын таңдап аламыз. Яғни ол жерде 1 жасқа дейінгі балаларға арналған маска, 3 жасқа және 5 жас ересектерге арналған маска болады. Бұл жағдайда біз 3 жасқа арналған баланың маскасын кигіземіз. Енді біздің Nebulizer аппаратын қолдануымызға дайын. Келесі қадамымыз бала анасымен келгендіктен біз 3 жасар баланы анасына оң қолымен маңдайынан және сол қолымен екі қолын кеудесінен қысып ұстауды сұраймыз немесе бала егер сөйлегенді қарым қатынасты түсінетін болса бірінші өзімізге яғни бала ойын түрінде болу керек барлық уақытта бала жылап қорықпау үшін бірінші өзімізге масканы киіп көрсетеміз одан соң анасына одан соң барып балаға қолдану керек сол кезде бала бірінші рет болса да қайталап қолданып жатқан болса да яғни балада қорқыныш сезімі пайда болмайды анасы ұстады оң қолымен маңдай бөлігін сол қолымен дене қолдарын ұстады енді балаға масканы кигіздіреміз және анасына ұстауды өтінеміз немесе өзіміз медициналық қызметкердің өзі ұстап тұрады сонан соң Nebulizer аппаратын қосамыз біздің құйған дәрілік препаратымыз 3 миллилитр дозасы яғни сол таусылғанға дейін Nebulizer аппараты қосылып тұрады балаға ол примерно 15-20 минутта таусылады процедурамыз аяқталды 15 минутымыз өтті ішіндегі дәрілік зат таусылды енді баладан масканы аламыз алғаннан кейін бұны Nebulizer-дің маскасының құрылғыны барлығын бөлек-бөлек алып сүртіп тазалап қайтадан Nebulizer аппаратының ішіне салып қоямыз және оны ток көзінен ажыратамыз құрметті студенттер және білім алушылар тыңдап назар аударғандарыңызға рахмет